Баршаңызға сәлем, сиқырлы ілмектер арнасына қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге осындай ерекше табанға осындай плюшевая жіптен қалай әп-әдемі қысқа арналған тапочка тоқуды көрсетемін сіздерге. Бізде бұл жіп Қытайдың жібі осындай формада оралған, мінекей. Осындай формада оралған, осындай түрін алсаңыздар, бұл өте мықты жіп. Қытайдың жібі, сыртында ешқандай қағаз, ештеңе болмайды. Өзі осындай формада оралып келеді. Бұл жіп барлық табан сататын жерде бар. Мінекей. Сапасы да, және мынандай тартқан кезде созылмайды, және үзіліп қалмайды. Мінекей. Мінекей осындай жіп. Бұл жіптің сіздер бір тонды түсінде алсаңыздар болады. Мен бұны арнайы өзім осындай әртүрлі түсте жасалған түрін алдым. Қазір мен сіздерге осыдан тапочка тоқуды көрсетемін. Және осындай табан алдым. Мінекей. Енді осы табанға қазір біз әп-әдемі үйге арналған аяқ киім тоқимыз. Мінекей, табанымызды алып осы жерден өлшеп аламыз. Ілмектің екінші өлшемдегі ілмекті қолданамыз. Және осы ілмек бойынша сіздерге көрсетейін, қай жерден бастау керек екенін. Мінекей, ілмектің өлшемі бойынша осындай жерден, мінекей, осындай өлшемде алсаңыздар болады. Мінекей, осы жерден ілмегімізді өткізіп аламыз, және осы иірілген жібімізді ілмегімізге іліп, табанның жібінен өткіземіз. Мінекей. Осы жерден бірінші жібімізді осылай жаслап түйіп бекітіп аламыз осы жерге. Енді ілмегімізге жұмыс жібімізді ілеміз, және табанның жібінен өткіземіз. Жұмыс жібіміздің артылған жібін ілмектің үстіне қаратай бірге тоқып кетеміз. Ол үшін міне артылған жіпті ілмектің үстіне қоямыз. Енді жұмыс жібімізді ілмегімізбен іліп, табанның жібінен шығарамыз. Ілмегімізде 3 жіп. Жұмыс жібімізді ілмегімізге іліп алып, ілмектегі 2 жіптен өткіземіз. Ең бірінші 2 жіптен өткіземіз. Өткізіп алғаннан кейін біздің ілмегімізде тағы да осындай иірілген жібімізден 2 жіп болады. Қайтадан ілмегімізге жұмыс жібімізді іліп алып, ілмектегі 2 жіптен өткіземіз. Мінекей. Болды. Осы әдіспен айландырып табанымызды тоқып шығамыз. Енді бұл жерде табанға байланысты сіздер тоқисыздар. Мына жерде табанның әрбір жіптерінен, егер сіздің табаныңыз 40-39 өлшемде болса, 2-ден немесе 2-ден тоқсаңыздар болады. Ал кішкентай өлшемдегі табандарыңыз болса, әрбір жерден 1-ден тоқып шықсаңыздар болады. Енді ол сіздердің өздеріңізге белгілі болады. Тоқып жатқан кезде тым қатты алыстап кетсе, бір жерден 2 рет тоқсаңыздар болады. Мінекей, ілмегімізге жұмыс жібін ілеміз, табанның жібінен өткіземіз. Ілмегімізге жұмыс жібін іліп алып, табанның жібінен қайтадан керісінше шығарамыз. Ілмегімізде 3 жіп, жұмыс жібін ілмегімізге іліп, ілмектегі 2 жіптен өткіземіз. Одан кейін ілмегімізге қайтадан 2 жіп болады. Жұмыс жібін қайтадан ілмегімізге іліп алып, ілмектегі 2 жіптен өткіземіз. Мінекей. Бізде міне табанның әрбір жіптерінен біреу тоқыдық. Енді дәл сол жерге тағы бір қатар тоқимыз. Себебі қазір біз мына жерден келесі жібімізге өтіп кетсек, ортасы тым алыс болып қалады. Ілмегімізге жұмыс жібін ілеміз, табанның жібінен өткіземіз, жұмыс жібімізді шығарып аламыз. Мінекей, табанның жібінен ілмегімізде 3 жіп,
жұмыс жібін ілмегімізге ілеміз. Ілмектегі екі жіптен өткіземіз бірінші. Мінекей, енді қайтадан екі жіп болды. Жұмыс жібін ілмегімізге қайтадан іліп аламыз да, қалған екі жіптен өткіземіз. Мінекей, сіздерге түсінікті болды деген ойдамын. Осылай бір қатар мінекей келесі бетіне дейін тоқып аламыз. Мінекей айландырып, осылай келесі беткі жағына өтіп алдық. Мінекей, осылай бірдей болды ма, болмады ма, осылай жіппен өлшеп алсаңыздар болады. Екі жағы бірдей болу керек. Мен осындай аралас түсті қолданғаннан кейін менің тоқылып жатқан аяқ киім осындай болып шықты. Міне, сары, қоңыр, сары, көк осындай болып шықты. Сіздер бір түспен тоқысаңыздар болады, немесе осындай түспен тоқысаңыздар болады, немесе бұның басқа да бір түрлері бар, түстері бар. Сонымен тоқысаңыздар болады. Енді осылай аяқ киімімізді осылай аламыз. Мінекей, аяқтадық. Енді ілмектегі жібімізге, осы жұмыс жібімізді ілмегімізге іліп, ілмектегі жіптен бір өткізіп жоғары көтеріп аламыз. Енді табанымызды осылай керісінше қаратамыз. Жұмыс жібімізді енді ілмегімізді осы жердегі көзден өткіземіз. Және жұмыс жібімізді ілмегімізге іліп, осылай шығарып, ілмекте екі жіп, жұмыс жібімізді ілмегімізге іліп, ілмектегі екі жіптен өткіземіз. Міне, осылай бір қатар тоқып шығамыз. Мінекей, мына жерде негізі көздері түсініксіз, қай жерде қалай екенін. Бірақ өздеріңіз тоқып отырған кезде осы жерден өздері көрінеді, қай жерден қалай іліп алу керек екенін. Мінекей, ілмегімізді осылай өткіземіз. Бұл жерде де мысалы жақсылап қарасаңыздар, міне, тоқылған көздері бар. Ілмегімізге жұмыс жібін іліп алып, осылай шығарып аламыз. Ілмекте екі жіп, жұмыс жібін осы екі жіптен өткіземіз. Мінекей, осылай келесі бет жағына қарай тоқып аламыз. Мінекей, бұл жерде қай жерден қалай өткізіп отқаны сіздерге түсініксіз шығар, бірақ өздеріңіз алып тоқысаңыздар, бұл жерде ап-анық көрініп тұр. Даже түсінбей жатсаңыздар, былай ашып қарасаңыздар, міне мына жерде міне ортасы ашық, оның жоғарғы жағында міне көз бар. Міне ортасы ашық, мінекей, жоғарғы жағында көз бар. Былай қолмен ұстасаңыздар да көз қай жерде бар екені түсінікті. Сол жерден былай іліп алып тоқи бересіздер. Мінекей, енді осы әдіспен айландырып, келесі бет жағына қарай тоқып аласыздар. Мінекей, келесі беткі жағына қарай жеттік, тоқып алды. Енді осы жерде сәл жібімізді тартып ілмегімізді шығарамыз, және тым қысқа алып қоймаңыздар, ұзынырақ осылай кесіп аламыз да, осы жібімізді өзімізге қарай тартып шығарып аламыз. Енді осы жерде осы жібімізді мінекей осылай ортасына қарай өткізіп тастаймыз. Бұны енді түйудің қажеті жоқ деп ойлаймын, себебі тым қатты томпиып қалады. Сол үшін осылай әрбір көзімізден ары-бері өткізіп жасырып тастасаңыздар болады. Бұл енді сөгіліп кетеді деп ойламаймын, себебі бұл жіптің өзі тез сөгіліп кететін жіпке ұқсамайды екен. Мінекей, төменгі жақтан, жоғары жақтан ұзын қылып жіпті алып өткізіп тастасаңыздар болады. Ары-бері өткізіп жатқан кезде де жіп сөгіліп кетпейді екен. Ең жақсы жері сол. Басқа жіптерді алсаңыздар, ары-бері өткізген кезде жіптер сөгіліп кетеді. Бұл ондай жіп емес екен. Мінекей. Өздеріңізге сенімді болу үшін осылай ұзын қылып алсаңыздар, ойбой,
қысқа нетіп қойдым ғой, түйіп қойдым ғой деген сияқты ойламайсыздар да, сөгіліп кетеді ау деген сияқты. Осылай ұзынынан алып барынша жасырып тастасаңыздар болады. Осылай. Мінекей. Ішкі жаққа сәл осылай қалдырып, ішкі жағынан, мінекей, ішкі жаққа бұдан кішкене ұзынырақ қалдырып, сыртқа шығармай, іш жақтан бұны да жасырып тастасаңыздар болады. Сырт жаққа қарай қалдырмаңыздар. Тым қысқа былай ішке қарай қалдырып, тым қысқа қылып ішке қарай қалдырып, осы тастап кетуге де болмайды. Бұл шығып кетіп, сырт жаққа қарай дұрыс көрінбей қалуы мүмкін. Сосын клиенттеріңіз ойлап қалады, бұл уже сөгілейін деп жатыр деп. Енді мына жерге мұқият қарасаңыздар, мінекей. Мына жерде түсініксіз. Сіздерге түсініксіз көрініп тұрған шығар, мен мына шеттерде. Қай жерден қалай бастаймыз? Не болып кетті мына жер деп түсініксіз болатын шығар сіздерге. Бірақ өздеріңіз алып, осылай тоқыған кезде сіздерге түсінікті болады. Міне бүйтіп мұқият қарасаңыздар, әрбір көз міне көрініп тұр. Мына көк пен сарының қосылған жерінде де көрініп тұр. Мінекей. Мінекей, осы жерден дәл ортасын белгілеп аласыздар. Міне, орта жағы осы бізде. Енді осы жерден 1, 2, 3, 4, 5. Мына жерде бізде 5-ші көзіміз. 5-ші көзден осылай өткізіп аламыз. 5-ші көзден өткізіп аламыз. Осылай жібімізді өткізіп аламыз. Мінекей, осылай іліп аламыз. Енді осы түйілген жерден ешқандай көз тастамай, қасындағы көзден мінекей осылай тоқи бастаймыз. Ілмегімізге жібімізді іліп алып, қасындағы көзден мінекей артық жібін бірге қосып тоқып отырамыз. Міне, сол көзден ілмегімізді өткізіп, жұмыс жібімізді ілмегімізге іліп шығарып аламыз. Мінекей, ілмегімізде 3 жіп, мінекей 1, 2, 3 жіп мінекей. Енді жұмыс жібімізді ілмегімізге ілеміз. Ілмектегі 2 жіптен өткіземіз бірінші. Мінекей, енді 2 жіп қалады. Ілмегімізге жұмыс жібін ілеміз, қалған 2 жіптен өткіземіз. Мінекей. Осы ғана әдіс. Басқа ешқандай әдістер жоқ. Осы бір ғана әдіспен тоқисыздар. Енді осы жерге тағы осылай екінші қатарымызды, екінші таяқшамызды тоқимыз. Ілмегімізге жібімізді іліп, дәл сол жерден мінекей шығарып аламыз. 1, 2. Мінекей. Бір көзден осылай 2 рет өткізіп аламыз. Енді осы бір көзден тоқыды. Енді ортаға бір көз тастап, мінекей келесі көзімізден тоқимыз. 1, мінекей 2. Сол жерге тағы бір рет тоқимыз. 1, 2. Сіздерге башағында көрсеттім ғой, дәл сол әдіспен тоқып жатырмын. Енді ортаға тағы бір көз тастап, келесі көзімізден тоқимыз. Мінекей 1, 2. Келесі көз. 1, 2. Мінекей. Мінекей бір жерге 2 рет тоқисыздар, және ортаға бір көзден қалдырып отырасыздар. Мінекей келесі. 1, 2. Мінекей. Тағы сол көзімізге тоқып аламыз. 1, 2. Мінекей. Бір көз тастаймыз, келесі көзімізден тоқимыз. 1, 2. 1, 2. Енді мынаны қараңыздар. Басқа жіппен тоққан кезде алдыңғы жағын 6 мінекей көз тоқитынбыз. Енді бұл жерде 1, 2, 3, 4, 5. 5 көз тоқимыз. Бұл жерде көбірек алсаңыздар, аяқ киімдеріңіз кішкентай өлшемде
тар болып қалады. Сол үшін бұл жіп қалың болғаннан кейін бұл жерде мінекей 5 көз ғана тоқимыз. Және қасынан ешқандай көз қалдырмай қасындағы көзден осылай түйіп аламыз. Мінекей іліп шығарып, жібімізді тартып, табаннан өткіземіз. Міне, жібімізді тартып шығарып жатырмыз. Не жіптен, не табаннан. Маған өзіме табаннан шығару ыңғайлы. Және осылай тартып, мінекей түйіп аламыз. Мінекей біздің алдыңғы қатарымыз дайын. Енді осы жерде 1, 2, екінші көзімізге. Енді осы жерде үшінші, мінекей 1, 2, мынау үшінші көз. Осылай өткіземіз. Мінекей жібімізді іліп аламыз. Ортаға мінекей қалдырамыз жібімізді. Орта жақта қатты тартпай, мінекей осылай бір жақсылап бүйтіп өлшеп қалдырсаңыздар болады. Тығыз тартып қойсаңыздар, аяқ киімдеріне симай қалады. Мінекей былай іліп аламыз жібімізді. Мінекей осылай жақсылап іліп түйіп аламыз да, ілмегімізге жібімізді іліп, мына бірінші көзімізді тоқыдық қой. Сол жерде, міне бірінші көзімізді тоқыған кезде, ол жерде 2 таяқша бір көзден өткіздік. Сол жердің қасында, мінекей осындай бір, міне тағы бір көз болады. Содан өткізіп, екінші қатарымыздың бірінші қатарын сол жерден өткізіп тоқимыз. Мінекей 1, 2. Бұл жерде ешқандай қиындық жоқ. Бірінші қатарды қалай тоқыдық, дәл солай екінші қатарымызды солай тоқимыз. Мінекей. Енді келесі көзімізді, міне тоқылған жердің ортасынан өткіземіз. Мінекей 1, 2, 3, 4, 5. 5 көздің орталарына өткізіп тоқи береміз. Бұл жіппен сіздер бір тапочкені 1 сағатта тоқып аласыздар. 2 сағатта уже бір бүтін тапочке дайын болады. Ең бастысы, осы жерде қай жерден өткізу керек екенін былай қолмен ұстап бүйтіп солай нетпесеңіздер, біліп отырмасаңыздар, көзбен қарап отырған кезде бір таппайтын сияқты қиындау болады. Мінекей сіздерге түсіндіріп отырып, екінші қатарымды бітіріп тастадым. Мінекей болды. Біздің екінші қатарымыз да бітті. Мінекей екінші қатарымызды бітіріп, бас жағында екінші көзден бастап тоқыдық қой. Сол сияқты аяқтаған кезде дәл солай 1, 2, екінші аяқтадық қой, бастадық қой, үшінші көзден бастадық, аяқтаған кезде дәл солай 1, 2, үшінші көзімізден аяқтаймыз. Бастаған кезде қанша көзден бастадық, дәл солай аяқтаған кезде сонша көзімізден іліп алып, аяқтап осылай түйеміз. Мына жіптің бір жақсы жері, мінекей тартып тұрып тоқи берсеңіздер болады. Үгітіліп, сөгітіліп кетпейді. Басқа жіптерді қарасаңыздар, мына жерде тартсаңыздар сөгіліп жатады, тартсаңыздар сөгіліп жатады. Бұл жерде ондай емес. Мінекей әдемі. Енді арғатай өздеріңіз әдемілеп, асықпай көріп тоқып алсаңыздар болады. Енді осы шеткі жақтан 3 көз тастап, осылай жоғарғатай тоқып аласыздар. Мен қазір сіздерге енді аяқталған аяқ жағын көрсетемін. Мінекей тоқып болды. Осы жерде мен әрбір жерден бірінші бастаған кезде 3 көз тастадым, қалған жерлерден 2 көз тастап тоқып отырдым. Және бұл жерде менде бас жағында 1, 2, 3, 4, 5 көз болды. Және жоғарғатай 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 қатар болды.
Енді біз тоқып болдық. Енді осы жерде біз осы аяқ жағын бекіту керекпіз. Осылай бекітетін кезде, егер сіздің мінекей мынандай өлшемдеріңіз жақсы болып тұрса, осылай қасынан іліп алып, бір қата жүргізіп бекітсеңіздер болады. Енді бұл жерде менде қалай болып тұр? Менде мына жерден бастау керек еді деп мен ойланып қалдым. Сол кезде мына жер қысқа болып қалса, көбінесе бірінші тоқып жатқан, даже қанша уақыт тоқып келген адамның өзінде де осындай жағдай болып қалады. Сол кезде, енді бұл кезде біз қайтеміз? Осылай ілмегімізді аламыз және осы жерден мінекей мына екі ортаны көріп тұрсыздар ғой, тым алыс болса да осылай осы жерден бастау керек еді деген сияқты біз ойланып отырған кезде осы жерден іліп аламыз. Мінекей, енді жұмыс жібін осылай іліп аламыз. Егер мысалы екі ортада өлшем жақсы болып тұрса, міне қасынан іліп алып бүйтіп жүргізіп шығасыздар. Енді өлшемдеріңіз сәл-пәл осы жерден бастау керек еді басында деп солай ойланып, көзге көрінген кезде дұрыс болмай тұрса, мінекей осына жерден бастайсыздар. Мына ортасын міндетті түрде мінекей жақсылап өлшеп аласыздар. Қатты тартып қойсаңыздар, симай қалады. Енді өлшеп алғаннан кейін жібімізді осылай бірінші жақсылап бекітіп аламыз. Енді осы жерден қасынан осылай өткізіп бір түйіп аламыз. Және осы жерде ілмегімізге бір жіп іліп алып, осы жерден мінекей тағы жоғарғадай екі рет көтеріп аламыз. Мінекей осылай біріншісін жақсылап бекітіп алдық түйіп, екіншісін бір қатар көтердік. Мына жерде екі қатар көтереміз және мінекей осы жерден мінекей жақсылап осылай іліп аламыз. Мінекей осы жерден жақсылап іліп алып, мінекей іліп алып кетеміз. Мінекей енді осылай жоғарғадай тоқып кетеміз. Тоққан кезде де өзің әрбір осылай тоқылғандардың ортасынан алып отырып тоқимыз. Мінекей осылай аяқ жағына дейін осылай алып келіп тоқып аламыз. Мінекей осылай бір тоқып келдік, аяқ жағына қарай жеттік және осы жерде тағы бір осындай бір қатар тоқып біз түйу керек болатынбыз. Бұл жерде біз енді көріп тұрсыздар ғой, мына жерді қай жерден бастадық, мына жер қандай ортасы алыс болып тұр. Осы жерді жоғары жақты қалай бастадық, солай аяқтаймыз. Осылай бір ілмекке жібімізді іліп алып, осы жердегі мінекей осылай табан жібінен өткізіп, мінекей бір, екі және осы жерге тағы табанның жібінен өткізіп бір түйіп аламыз. Бастаған кезде тура осылай болды бізде. Және қасына мінекей осылай жақсылап өлшейсіздер, қай жерден түйіп аяқтау керек екен. Міне осы жерден осылай түйіп аяқтау керек екен. Осылай түйіп аяқтай саласыздар. Тартамыз. Мінекей біздің әп-әдемі үйге арналған аяқ киіміміз аяқталды. Тоқып болдық. Бақ жағын қалай бастадық, дәл солай аяқтаймыз. Мына жерде бірінші табанның жібіне бекітіп алдық, потом мына жерде бір ілмекпен іліп алдық, мына жерде бір рет қана
көтердік, мына жерде 2 қатар көтердік. Аяқтаған кезде керісінше 2 қатар көтеріп іліп аламыз, соң 1 қатар, потом табанның жібіне түйеміз. Осы жерде мінекей керісінше, осы жердегі жіптен керісінше мінекей мына жібімізді артқа қарай шығарамыз. Мінекей артқа қарай шығарып, осылай жіптердің арасымен жақсылап жасырып тастаймыз. Бұл жерде жасырған кезде жоғары жаққа қарай кетпей қойыңыздар. Мінекей осының қырымен, біз тоқыдық қой, осының қырымен осылай ары-бері өткізіп жасырып тастайсыздар. Және осы жерде қай жерде біз тығыз тоқыдық, желательно сондай жерлерге бүйтіп орталарынан өткізіп жасырсаңыздар, тығыз болып сөгіліп кетпейді. Мінекей қазір мен бұны жасырып тастаймын. Мінекей бізде осындай әп-әдемі үйге арналған, қысқа арналған осындай тапочкамыз шықты. Мінекей осындай әп-әдемі болады. Осындай иірілген жіптен, бұл Қытайдың жібі, осылай әп-әдемі қылып тоқып алсаңыздар болады. Бұны жуа берсеңіздер де болады, киген кезде де созылып кетеді деп ойламаңыздар. Бұл киген кезде созылмайды. Жіптің өзі сондай тығыз, прям бір қатты қылып жасалған. Және аяққа киген кезде жұмсақ, жып-жылы өте әдемі болады. Бұны мен алдыңғы жылы біраз тоқып сатқанмын. Осы жылы сіздерге жақсылап қалай тоқылады екен, соны түсіндірейін дедім. Алдыңғы жылы мен тоққан кезде тоқып клиентіме жіберіп, клиентім қайтадан маған жіберіп, симай қалып, солай болды. Осы жылы сіздер тоқиын деп ниеттенсеңіздер, міне менің видеомды дұрыстап қарап, осы әдіспен тоқысаңыздар, әрбір өлшем дәлме-дәл келеді.